Теңіздердің жағдайы нашарлаған сайын салдары да ауырлай түспек. Foreign Affairs басылымы эволюция процесі мұхиттарда кері жүріп жатқанын жазады. Яғни мұхиттардың су осыдан жүздеген миллион жыл бұрынғыдай өлі суға айналуы да мүмкін деп баяндайды. Шамамен 3,5 миллиард жыл бұрын негізгі ағзалар бастапқы ортадан іріктеліп бөлек шыға бастады. Балдырлар мен бактериялардан тұратын микробтық ортаға тіршілік ету үшін оттегінің аз мөлшері жеткілікті еді. Кейін қарапайым ағзалар дамып, тіршілік формалары күрделенді. Осы өзгерістердің нәтижесінде қазіргі суасты әлемі пайда болды. Қазір енді бұл әлемге үлкен қатер төніп тұр. Автор бұл өзгерістерді қызықты деректермен салыстыра баяндайды. Оның жазуынша, адамзат теңіз арыстандары мен жолбарыстарын жойып, тарақандар мен егеуқұйрықтарға орын дайындап жатқан жайы бар. Мұхиттар проблемасының түп төркіні ластанудан басталады, дейді Алан Силен. Теңіз платформаларында мұнай мен газ өндірген кезде, сондай-ақ мұнай тасушы танкерлер апатқа ұшырағанда, зиянды заттардың бәрі суға төгіледі. Бірақ бұдан келетін зиян өзен-көлдердің бүлінуі, құбыр желісі, кәріз құбыры мен ауамен салыстырғанда мардымсыз екен. Әсіресе химиялық заттардың табиғатқа тигізер зияны орасан. Су құрамындағы бұл заттардың мөлшері көбейгені соншалық, теңіздерде өлі аймақтар пайда бола бастады. АҚШ беймәлім ұшатын нысанның бар екенін теріске шығармайды, деп жазады Нью-Йорк Таймс. Соңғы жылдары бұл елдің теңіз әскери күштері әуедегі түрлі құбылыстарға куә болыпты. Дегенмен АҚШ барлау органдарының қызметкерлері бұл құбылыстарға жатжерліктердің қатысы бар екеніне нақты дәлел таба алмапты. Осылайша бұл тылсымның құпиясы әлі сол күйінде қалып отыр. АҚШ әкімшілігінің баяндамасында бұл туралы былай делінген. Соңғы 20 жылдың ішінде 120-дан астам түрлі оқыс оқиға орын алды. Олардың деніне АҚШ үкіметінің қандайда бір әскери немесе озық технологиясының ешқандай қатысы жоқ деген мемлекеттік қызметшілер беймәлім ұшатын техниканың мемлекеттік әлдебір құпия бағдарламаларға қатысы бар екенін теріске шығарды. Десек те баяндамадағы деректер екі ұшты айтылған. Егер осыны ескерсек, әскери ұшқыштар байқаған түрлі құбылыстар бөгде ғарыш кемелеріне қатысы болуы мүмкін деген теорияны үкіметтің толық жоққа шығармайтынын аңғаруға болады. Басылым сырт көзге ерекше көрінген осы құбылыстардың кейбіріне тоқталыпты. Мысалы, әскери теңіз күштері ұшқыштарының бірі желге қарсы қозғалатын зырылдауыққа ұқсас затты көрген. Дәл осындай зырылдауықтар 2014 жылдың жазынан бастап 2015 жылдың наурызына дейін шығыс жағалаудың аспанында да күн сайын байқалыпты. АҚШ үкіметінің беймәлім ұшатын нысанға қатысты деректер жинақталған баяндамасы осы айда жариялануы тиіс. Қан тамырларының саулығы. Ғалымдар ұзақ жасаудың тағы бір құпиясын ашты. Негізінде тамыр таза әрі серпімді болуы керек. Немістің фокус басылымы белгілі профессор, флеболог Мартин Халлемен болған сұхбатты жариялапты. Маман өз сөзінде қан тамырларын сау ұстау үшін нендей зиянды әдеттен аулақ болу керектігін ескертіп, қартаюдың алдын алу амалдарын баяндапты. Біріншіден, артық салмақтың ағзаға тигізер зияны орасан. Май тіндері қанды қабындырып, тамырларға зиянды әсер етеді. Адам денесінде май неғұрлым көп болған сайын, ағзаға кесірін тигізетін қабыну заттары да соғұрлым көп болады. Деген дәрігер тәнге төнген екінші басты қатер холестерин екенін айтады. Ол тамыр қабырғасына жиналып қалыңдай бастайды. Осының салдарынан тамырлар икемділігін жоғалтады. Қан қысымының жоғары болуы да ағзаға төнген төртінші қатер. Егер жүрек тамырға қанды қатты қысыммен айдаса, тамырлардың жарылып кетуі мүмкін. Адамның сары уайымға салынуы да ағзаны сергелденге түсіретін келеңсіз фактор болып саналады. Егер адам ұзақ уақыт бойы әлденені уайымдап жүрсе, стресс гормондары көптеп бөлінеді де қан қысымы көтеріліп кетеді. Алтыншы фактор – шылым құмарлықтың да зияны шаш етектен. Никотиннің әсерінен жасушалар өліп, тамырда түрлі тесіктер мен тыртықтар пайда болуы мүмкін. Созылмалы қабыну зиянкестер тізімінде соңында тұрғанымен, бұл кесел осыған дейінгі факторлардың бәрімен байланысты. Бұл дертте қан тамырларын бүлдіріп, ағзаның ерте қартаюына әкеп соғады, дейді ғалым.